Жерлесіміз Жәмиле Ахметова Бөбек бірлестігі ұйымдастырған «Жас ғалым 2020» байқауында гран-при ұтып алды. Бұған дейін Америка Құрама Штатында тұрған жерлесіміз енді қазақ жерінде өзінің білімін шыңдасам деп отыр. Алдағы сюжетке зер салайық. Бөбек жалпы ұлттық қозғалысы республикалық мектеп оқушылары арасында үздік оқушы 2020 онлайн байқауын ұйымдастырды. Додаға дарынды қыз балаларға арналған білім инновация лицей-интернатының 8-ші сынып оқушысы Жәмиле Ахметова жеңімпаз атанып төс белгіге ие болды. Айта кетейік, жас ғалым бұған дейін Америка Құрама Штаттарында тұрған, 2019 жылы туған жеріне оралды. Бұл марапатқа өз елінде жеткеніне тіптен қуанышты. Әрине, бұл жағдай мен үшін тосыннан болды. Үйреншікті демалыс күнеді. Анам еге сәлем демемен келді. Ішінде төс белгі бар екен. Мен басында аздап ұялдым. Кейін мен байқау туралы есіме түсіп, маған қызықты болды. Ішін ашқанымда таң қалдым. Кейін мен бұл марапатқа лайықпын ба деген ой келді. Бірақ бұл менің еңбегімнің жемісі екеніне сенімдімін. Жәмиле әрдайым жан-жақты даму үстінде барлық пәндерге қызығушылық танытады. Мәселен, математика бағытында көптеген сертификаттары бар. Ақшта президенттік білім беру бағдарламасына қатысып, оқу үлгерімінде көрсеткен жоғары дәрежесі үшін 2017 жылы Дональд Трамптан сертификат алған. Ал анасы әр сайыста жігер беретін қолдаушысы. Жәмиле родилась в Павлодаре и... Жәмиле Павлодар қаласында дүниеге келді, бірақ өмірінің көп бөлігін Америка Құрама Штаттарында өткізді. Бала кезінен оқып, жан-жақты дамығанды ұнатады. Сертификат, төс белгі, марапаттары өте көп. Есте қалар марапаттардың бірі ақыш президенті Дональд Трамптан алған алғыс хаты еді. Ұйымдастырушылар дәстүрлі түрде еліміздің үздік оқушы, студент, магистранттарына өз марапаттарын табыстайды. Онлайн байқау бірнеше кезеңнен өтті. Оқушының жалпы жаңағыдай зерттеушік жұмыстары, жалпы олимпиадаларға қатысушылары, жүлделері барлығы ескерілген болатын. Және сол жаңағыдай әділқазылар алқасының шешімімен сонда көптеген жаңағыдай жүлделерге ие болған біздің оқушымыз Ахметова Жәмиле болған. Және сондықтан Жәмиле-аға осы гран-при жаңағыдай бірінші орын иегері атанды. Жерлесіміз отанына келген сәттен түрлі олимпиадаларда бақ сынауда, бос уақытында кітап оқығанды түрлі зерттеу жұмыстарымен айналысқанды ұнатады. Оны қазақстандық ұстаздары мен сыныптастары құшақ жая қарсы алған. Бүгінде Жәмиле Ахметова қазақ тілін меңгеру үстінде. Мөлдір Сағидолла, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс ақпарат.